Ақтаулық тәртіп сақшылары тілсі жаудан 4 адамның өмірін сақтап қалды. Өрт қала іргесіндегі Приморский ауылында болған. Оқыға орнына сол маңда жүрген жол патрульдік жасағы бірінші жетеді. Ауладан табылған отағасы үйде әйелі мен екі баласының қалғанын айтады. Полицейлер өрт сөндірушілерді күтсе тым кеш боларын түсінген. Жедел қимылда баспанадан адамдарды алып шығады. Денесін күйік шалған азаматты шұғыл өңірлік ауруханаға жеткізеді. Бүгінде ол жансақтау бөлімінде жатыр. Алғашқы медициналық көмектен соң отбасы мүшелері үйіне жіберілген. Ал бүтіндей жанұяны жалынан арашалаған құқық қорғаушылар ерлігі еленіп марапатқа ұсынылды. Дене күйігі қазіргі таңда 85%, үшінші дәрежелі. Қазіргі жағдайда науқастың жалпы жағдайы өте ауыр, қарқынды ем жүргізіліп жатыр. Барған кезде үй қатты жанды, бәрін уақытында шығарып үлгердік, аулада үйдің иесі болды. Кішкене тынышталтырып, автокөлікке отырғыздық. Сонан кейін үлкен балам бар деді, үлкен баласын алдық. Әйел кісіні сол үйдің ішінен алып шықты.